Бейнероликтің басында айта кетейін, достар, бұл арнада күнделікті ақша табу жайлы шығып отырады, сондықтан арна тіркелуді ұмытпаңыздар және де өздеріңіздің лайктарыңызды басып кетіңіздер. Қазір сіздерге Мелстройдың токені жайлы айтатын боламын. Бұл Мелстрой токен енді шығайын деп жатыр және де соған қатысты airdrop және де пресейл болайын деп жатыр. Airdropты, достар, сіздер бұл жақта Telegram ботқа өту керексіздер, сілтемесін описание қалдырып кетемін. Одан кейін кірген кезде сіздер осылардың каналдарына тіркелу керексіздер және де чаттарына тіркелу керексіздер. Одан кейін чек дегенді басасыздар, яғни проверить. Одан кейін тексеріп болғаннан кейін, егер сәтті орындасаңыз, онда сізге осы Telegram бот активировать етілетін болады. Сізге мынандай жеке сілтеме береді, бұл реферальная ссылка. Осы сілтеме арқылы сіздер адамдар шақырып, өзіңізге point жинайтын боласыздар. А бұл point не үшін керек десеңіздер, лидерная таблица деген бар, и мына жақта сіздің орныңыз қанша тұрғаныңыз көрсетеді. Мысалы, мен қазір сәтте 6537 орында тұрмын. Егер де сіз жоғары сатыға көтерілетін болсаңыз, лидерный таблицада жоғары тұрсаңыз, онда сіз бұл жақта Мелстройдың токенін көп алатын боласыз airdrop басталған кезде, берген кезде, таратқан кезде. Ал егер де төмен тұрсаңыз, онда аз суммасын беретін болады. Сондықтан бұл жақта өзіңіз абуза жасап адам шақырсаңыз болады немесе достарыңызды шақырып point жинасаңыз болады. Және де төмен жақта қарасаңыздар, бұл жақта Twitter бонус деген бар. Қазір сәтте разработкада тұр, но болашақта бұл да шығатын болады және бұл жақтан сіздер point жинай аласыздар. Пресейл дегенді басамыз және де өздерінің токендарына пресейл болып жатыр. Пресейл дегеніміз ол листингқа дейін болатын дүние. Иә, пресейлде сіздер MST токен ала аласыздар, яғни Мелстройдан. Бұл 9 апрель күні басталған пресейл, қазір 13 апрельде уже бітетін болады. Төмен жақта түссек, яғни қазір сәтте аллокация бойынша қанша процент уже сатып алған көрсетіліп тұр, яғни 35% уже адамдар алып қойған. Бұл жақта сіздер Солана арқылы алатын боласыздар. Егер де аламын десеңіздер, бұл жақта Фантом кошелегін коннект жасайсыздар, одан кейін amount-қа сумма жазасыз. Мысалы, сіздің Фантом кошелегіңізде бір Солана болса, онда бір деп жазасыз да и connect басып және бұл жақта сатып аласыздар. Яғни қысқа ретінде нақтылап айтып кеткенде, бұл жақта сіздер определенный суммаға бағана токенді аласыздар, токен беріледі. Одан кейін листинг болған кезде ол x10, x20, тіпті x100 жасауы мүмкін. Яғни сіздер 10 доллар құйсаңыздар, уже 1000 доллар сондай шығарып алу мүмкінсіздер. Бірақ мүмкінсіздер, немесе мүмкін 10 доллар құйғаныңызды жоғалтып алу мүмкінсіздер. 2 доллар, 1 доллар қалдырып қайтару мүмкінсіздер, өйткені бұл криптомонета скат болып төмен жаққа түсіп кетсе, сондай жағдайда болуы мүмкін. Яғни сіздер бұл жаққа рискпен кіретін боласыздар. Және, достар, мына Телеграм каналда тоже сілтемесі описание болады. Бұл жақта күн сайын пресейл болады, и бұл пресейлде сіздерге раздача жасайды, яғни розыгрыш болады. 0,3 Солана беріледі, яғни ол примерно 100 доллардан жоғары. Тегін түрде 100 доллар ала аласыздар, мүмкін сіз болуы мүмкінсіз. Өздерінің условиялары болады, яғни АМА сессия біткеннен кейін сіздерге айтады: мынаны мынандай істеу керек, условия жасайды. И егер соны істеп и істесеңіз, сіз 100 доллар аласыздар. Ол толық ақпарат алу үшін осы Телеграм группаға кіру керексіздер және тіркеліп қою керексіздер. Жоғары жақта бүгін уже АМА сессиясы бітіп кетті, келесі АМА сессия уже ертең болады. Сондықтан өздеріңіз қадағалап и болған кезде кірсеңіздер болады. АМА сессияда, достар, 1000, 1500 адам отырады, онлайн кәдімгідей көріп отырады. Сондықтан бұл жақта тоже ақша тапқысы келетіндер адамдардың саны өте көп. Бұның бітуіне уже 22 ақ сағат қалды. Сондықтан егер де пресейлға үлгеремін десеңіздер, онда қосылып алсаңыздар болады. Сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сау саламатта болғанша.